Сәлемдастар, бізде бүгін алгебра 10-шы сынып, 5-ші есеп, теңдеулер жүйесін графиктік тәсілмен шешу. Бірінші а есебін шығарайық, бұдан біз y-ті тауып алайық, яғни y дегеніміз 2 минус x-ға тең болады. Екінші теңдеуді жазып қоямыз, y тең болады, x квадрат плюс 1. Енді осы да x пен y-ке мән береміз де, графиктарымызды тұрғызып, график арқылы шешімін табамыз. Яғни, мысалға, мына жерде x-қа бірінші 0 беретін болсақ, y-іміз біздің 2-ке тең болады. X-қа 1 беретін болсақ, 2-ден 1 алам, y-іміз 1-ге тең болады. X-қа 2 беретін болсақ, y-іміз 0-ге тең болады. Енді керісінше минус сандар беріп көрейік. X-қа минус 1 беретін болсақ, y-іміз 3-ке тең болады. X-қа минус 2 беретін болсақ, y-іміз 4-ке тең болады. Және тағысын тағы солай кете береді. Әзірше осы мәндер жарайды. Енді екінші теңдеуге мән беріп көрейік. X, Y, X-қа 0 берген жағдайда Y-іміз 1-ге тең болады, X-қа 1 берген жағдайда Y-іміз 2-ге тең болады, минус 1-ге беретін болсақ, 1-дің квадраты, минус 1-дің квадраты 1, ол да 2-ге тең болады, яғни квадрат болғасын, ол плюс қайналып кетеді. 2 беретін болсақ, Y-іміз 2-ның квадраты 4, плюс 1, ол 5-ге тең болады, а егер минус 2-ні беретін болсақ, ол да 5-ге тең болатын болады, яғни бізде бұл параболының графигі шығайын деп тұр. Енді координаталық жазықтықты тұрғызып аламыз. Енді график сызамыз. Бірінші теңдеудің графигін сызып көрейік. Бұл жерде біз дызу сызық шығу керек. Яғни x-қа 0 бергенде y-іміз мына 2 нүктесінен өтеді. X-қа 1 бергенде y-іміз 1 нүктесінен өтеді. X-қа 2 бергенде y-іміз 0, яғни мына нүктеден өтеді. X-қа минус 1 бергенде y-іміз 3-тен өтеді. Нүктеден x-қа 2 минус 2 бергенде y-іміз 4-тен өтеді. Яғни біздің түзу сызығымыз осылай өтіп жатыр. Бұл бізде y тең болады 2 минус x-тің графигі. Енді екінші теңдеуді салып көрейік. X-қа 0 бергенде y-іміз 1-ден өтеді. Мына нүктеден x-қа 1 бергенде y-іміз 2 нүктесінен өтеді, x-қа минус 1 бергенде де y-іміз 2 нүктесінен өтеді, x-қа 2 бергенде y-іміз 5-тен, яғни 1, 2, 3, 4, 5 мына жерден өтеді, x-қа минус 2 бергенде ол да 5-тен өтеді, шамамен мына нүкте. Енді салып көрейік, мынау басы, яғни біздің параболамыз былайынан келе жатырды, былай келіп, тармақтары жоғары, ұслайынан кетеді. Бұл бізде y тең болады, x квадрат плюс 1-дің график. Енді қиылысқан жерлерін қараймыз. Бізде қай жерлерден қиылысып тұр? Мына нүктеден қиылысып тұр. Және шамамен мына нүктеде қиылысып тұр. Мына нүктеде қиылысып тұр. Мына нүкте, бізде қараңыздар, минус 2 мен 1, 2, 3, 4, 4 нүктесіне қиылысып тұр. Яғни бізде а нүктесі бірінші қиылысқан мәні бір, минус 2-де, x минус 2-де, y 4 нүктесіне қиылысты. Енді b нүктесі. B нүктесі, біз енді шамалап жазатын боламыз. Шамамен бір жартысына, яғни 0,15, x 0,15 болғанда, мынау 1-дің жартысы, яғни 1 жарым, яғни 0,15 болғанда, y-іміз 1 жарымға тең, 1-дің жартысына. Шамамен осы жерде қиылысып тұр. Келесі а есебі, бізде мынау бірінші теңдеу, біз білеміз, мынау шеңбердің теңдеуі, бұл жерде, яғни, радиусы түбір астындағы 10-ға тең шеңбер. Түбір астында 10, себебі бұның түбірі жоқ. Сондықтан түбір астында 10, бұл шамамен где-то бір 3 сантиметрге тең болады. Шамамен 3 сантиметр деп, 3-те 2, 3-те 1, 3-те 2 сантиметр деп алатын боламыз радиусын. Келесі мынадан біз y тең болады 4 минус x деп аламыз да. Осыдан жаңағы таблицаны тұрғызып, мәндер береміз. X-қа 0 беретін болсақ, y-іміз 4-тен өтіп жатыр. X-қа 1 беретін болсақ, y-іміз 3-ке тең болады. 2 беретін болсақ, 2-ге тең болады. Минус 1 беретін болсақ, 5-ке тең болады. Минус 2 беретін болсақ, 6-ға тең болады. Енді жаңағыдай координаталық жазықтығымызды тұрғызайық. Міне біз x, y осын салып алдық. Енді бірінші мына жаңағы сызығымызды, түзу сызығымызды сызып алайық. Бірінші x 0 болғанда y бізде 4-ке тең, мына нүктеден өтеді. X 1 болғанда y-іміз 3-ке тең, 2 болғанда 2-ге тең, минус 1 болғанда 5-ке тең, мына нүктеде минус 2 болғанда 6-ға тең. Шамамен осы бағытта біздің түзу сызығымыз өтіп жатыр. Бұл бізде x плюс y тең болады
4 деген теңдеуіміздің графика. Енді мына шеңберді салу үшін біз циркулімізді алып, шамамен 3-ке келтіріп радиусын, так, 1, 2, 3, 3-ке келтіреміз де, осылай шеңберімізді сызып аламыз. Шеңберімізді сызайық. Шамамен осылай болады, е? Енді көрейік, біздің қиылысқан нүктеміз мына нүктеде қиылысты бізде, және мына жерден қиылысты. Мына жерден қиылысты біз шамаластырып аламыз. Бұл бізде x квадрат плюс y квадрат тең болады 10 деген шеңбердің, жаңа теңдеудің шеңбері. Яғни бізде мына жерде x 1-де, y-іміз 3-ке тең болып тұр. Бұны а нүкте деп алатын болсақ, мынау а дейік, мынау б дейік. А нүктесі бізде x-іміз 1 болған жағдайда y-іміз 3-ке. Осы нүктеде қиылысты бір. Екінші нүктеміз шамамен x 3 болғанда y-іміз 1 деп алайық. Бірге чуть-чуть жетпейді, бірақ жаңағы оны айналдырып 1 деп алайық. Б нүктесі бізде x 3-те y-іміз 1 нүктесінде өтеді. Келесі b есебін шығарып көрейік. Бұдан да біз y-ті тауып аламыз. Яғни минус y тең болады 1. 4x-ті 10-ға шығарып жібереміз. Минус 4x. Екінші теңдеу жазып қоямыз 3 бөлінген x. Бұдан біз минустан арыламыз, яғни минус 1-ге көбетеміз 2 жағын, сонда y тең болады, керісінше 4x минус 1 болады, y тең болады 3 бөлінген x. Так, бірінші теңдеуіміз біз өзі түсіндік, бұл түзу сызықтың теңдеуі. Екінші теңдеуіміз бұл гиперболаның теңдеуі. Енді x пен y-ге мән берейік. X, Y, на бірінші теңдеуді қарайық. Бірінші X-қа 0 берген жағдайда Y-іміз минус 1-ге тең болады. Мына 0-ге айналып кетті. X-ке 1 берген жағдайда 4-тен 1 аламын, 3-ке тең болады. X-ке 2 берген жағдайда 8 болады, 8-ден 1-ді аламын, 7-ге тең болады. X-қа егер де минус 1 беретін болған жағдайда минус 4, минус 5-ке тең болады. Минус 2 беретін болсамыз, минус 8, минус 9 болып кетеді. Енді екіншісіне мән береміз, екінші теңдеуге x, y. X-қа мына жерден 0 беруге болмайды. Неге? Себебі санды 0-ге бөлуге болмайды. Сондықтан бірден бастаймыз. 1 берсек, y-іміз 3-ке тең болады. X-қа 2 емес, 3 берейік. 3 берсек, бөлінетін сандарды берейік. 3-ті 3-ке берсек, 1-ке тең болады. Минус 1-ді берейік. Минус 1-ді берсек, минус 3-ке тең болады. Минус 3-ті беретін болсақ, минус 1-ге тең болады. Минус, например, 1 бөлінген 3-ті берейік. Минус 1 бөлінген 3-ті беретін болсақ, ол керісінше көбейтіп көтеді, минус 9-ға тең болып көтеді. Ал плюс 1 бөлінген 3-ке беретін болсақ, ол плюс 9 болып көтеді. Енді координаталық жазықтығымызды тұрғызамыз. Біз координаталық жазықтығымызды тұрғыздық. Енді графиктарын салайық. Бірінші теңдеудің графигін салайық. Бізде x 0 болғанда y-іміз минус 1-ге тең болды. X-қа 1 бергенде y-іміз 3-ке тең болды. X-қа 2 берген жағдайда y-іміз 7-ге тең болды. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мына нүктеде. X-қа минус 1 бергенде y-іміз минус 5-ке тең болды. 2, 3, 4, 5. Яғни шамамен сызығымыз мына. Осылайын ұнатып жатыр. Шығым келмей кетті. Шамамен осылай ұнатып жатыр. Бұл y тең болады 4x минус 1-дің графика. Енді екіншісін салайық. Гипербола бізде болады. X 1 болғанда y-іміз 3-ке тең. Ол да осы нүкте арқылы өтті. Өтеді. X-қа 3 бергенде y-іміз 1-ге тең. X-қа минус 1 бергенде y-іміз минус 3-ке тең. Мына нүктеде. X-қа минус 3 бергенде y-іміз минус 1-ге тең. X-қа минус 3 бергенде y-іміз минус 1-ге тең. Так, x-қа минус 3-тен 1 бергенде. Шамамен мынандай жер, я? Мына жерді. Y-іміз минус 9-ға тең. Шамамен былай. Минус 3-тен 1 бергенде. Ой, кешім сайын, жаңағы плюс болды. Минус 3-тен 1 бергенде y-іміз минус 9-ға тең. Шамамен осылай кетіп жатыр. Яғни бізде гиперболамыз былайынан келіп. Мына x пен y осымен қиылыспайды, бірақ шексіз жақындайды. Мына
Лайнан келіп жатыр. Шамамен осылайнан өтіп жатыр, е? Бұл бізде Y тең болады 3 бөлінген X. Сонда бұның қиылысқан нүктелері, бірінші мына нүктеде қиылысты. Бұл бізде мынау А нүктесі мынау мына жерде сосын қиылысып тұр. Бұл Б нүктесі деп алатын болса, А нүктесі бізде координатысы X1 болғанда Y3 болды, е? X1 болғанда Y3 нүктесі. Енді Б нүктесі шамалап аламыз. 1, 2, 3, 4, Y-4-ге тең болып тұр. X-1-ге тең болғанда, яғни шамамен -1 болғанда Y-іміз -4 нүктесінде өттік. Келесі соңғы V есебі, бізде бірінші теңдеу бұл шеңбердің теңдеуі, яғни радиусы дүбірасында 9 ол 3 сантиметрге тең шеңбер. Екінші теңдеуіміз бұл гиперболоның теңдеуі, яғни бұған біз мән берейік. X-Y-ке мән берейік. X-ымызға 0-ді бере алмаймыз, себебі санды 0-ге бөлуге болмайды, сондықтан 1-ді береміз. Y-іміз 4-ке тең болады, 1 берсек. X-ға 2 берсек, Y-іміз 2-ке тең болады. -1-ді беретін болсақ, Y-іміз -4-ке тең. -2-ні беретін болсақ, Y-іміз де -2-ке тең болады. Мысалға, төменде санды беріп көрейік. 1 бөлінген 2-ні беретін болсақ, яғни 0.05-ті беретін болсақ, Y-іміз 8-ге тең болып кетеді. -1.12-ні берсек, Y-іміз -8-ге тең болады. X-ға 4 беретін болсақ, Y-іміз 1-ге тең. -4 берсек, Y-іміз -1-ге тең. Енді координаталық жазықтығымызды тұрғызамыз. Міне біз Y-X осьтерін тұрғызып алдық. Енді бірінші гиперболымызды салып көрейік. Қарайық, X1 болғанда Y-іміз 4-ке тең болды. Мына нүктеден өтеді. X-ға 2 бергенде Y-іміз 2-ге тең болды. Бірінші плюстарды қарайық, бір бөлінген, яғни 0.05-ті бергенде Y-іміз 8-ге тең болды. 4 берген жағдайда, 1, 2, 3, 4, 4 берген жағдайда Y-іміз 1-ге тең болды. Яғни, шамамен осылай өтіп жатыр. Y-X осымен шексі жақындайды, бірақ онымен қиылыспайды. Келесі минустарын беріп көрейік. X-ға -1 бергенде Y-іміз 1, 2, 3, 4. -4-ке тең болды. -2-ге бергенде Y-іміз -2-ге тең болды. -1.12 бергенде Y-іміз -8-ге тең болды. 1, 2, 3, 4, -4 бергенде Y-іміз -1-ге тең болды. Яғни бұл шамамен осылайынан өтіп жатыр. Бұл бізде Y тең болады 4 бөлінген X-тің графика. Енді бізде радиусы 3-ке тең жаңа шеңберді салуымыз керек. Бұл үшін біз мына 3 сантиметрді өлшеп аламыз да, сонымен сосын циркульмен сызып шығамыз. Мына қараңыздар, радиусы 3-ке тең шеңберді мен сыздым. Енді бізде 4 жерден қиылысты мына. Мына жерде бірінші нүкте болды, мына жерде екінші нүкте болды, мына жерде үшінші нүкте, мына жерде төртінші нүкте. Қазір оның координаталарын анықтаймыз. Мынаған мысалға А нүктесі дейтін болсақ, А нүктесі шамамен қай жерде өтіп жатыр бізде? X-та, так, мынау 1 болатын болса, мынау шамамен 1.5, я? X 1.5-да, Y-іміз 1, 2, Y-іміз 2.5-да өтіп жатыр, я? Даже 2.7. 2.7 деуге болады. Так, яғни жазамыз А нүктесінің координатысы X 1.5 болғанда, Y-іміз 2.75 дейік. Шамамен, я? Шамамен 3-ке жақын. Енді мынаны Б нүктесі дейтін болсақ. Б нүктесі 1, 2. 2.5-да, 1.5-да өтіп жатыр, я? Яғни Б нүктесінің координатысы шамамен X 2.5 болғанда, Y-іміз 1.5 нүктесінен өтіп жатыр. Енді келесі мынаны С нүктесі дейтін болсақ. С нүктесіміз қайдан өтіп жатыр? 1.5-да, X-1.5-да, мынау 2.5, я? Жаңағыда 2.75 дейік. С нүктесі, яғни X-1.5 болғанда, Y-іміз -2.75. Яғни бұлар бір-бірмен өте қатты ұқсайды, я? Нүктелер тек қана теріс дәрежелер. Енді екінші, мынаны мысалға Д нүктесі дейтін болса, бұл бізде X-іміз 1, 2, 2.5-да, бұл 1.5, я? Яғни Д нүктесі X-іміз -2.5 болғанда, Y-іміз -1.5 нүктесінен өтіп жатыр.